сәлем достар сіздермен бірге олжас менғали фиде гранд Суис, 2023, мен аралындағы, ұлы Британияда. біздің отандасымыз рамазан жалмаханов қатысып жатыр бірінші қарсыласы пичет аллен пичет аллан 1998 жылғы гроссмейстер 2648, испания мемлекетінің азаматы және біздің рамазан жалмаханов 2002 жылғы халқаралық шебер бар болғаны 2447. Кеттік осы партияны тамашылайық. И4, И5, АТФ шат С6, Піл 4 И Италия партиясы сияқты, бірақ АТФ алты. Рамазан Италия партиясын ойнағыс кеп тұрған жоқ, ол әрине бұл жерде қосат вариантын ойнағыс кеп Бірақ нәкті Хангарин Дифенс әнд Джакумо Пианисиму деген сөз деген венгрия қорғанысы деп тұр немесе итальян партиясындағы өте тыныш ойын д үш піл ц бес патша сагіздік патша сагіздік ат б д екі а алты енді бұл а алтының ең басты мақсаты әрине өзіңіздің піліңізді болашақта а жетіге ә, жасыру ц үш піл а жеті а төрт д бес орталықты қопарды и д ат д бес тура и бір мына сарбазды жегісі келіп тұр мына сарбазды бірақ әрине піл ж ат и 4 патша h сегіз h үш H5, және ат ж үш бәрібір мына ә, пілді ә, ә, айырбастауға тұра келеді жедік жедік жалпы ә, қаралардың позициясы маған ұнамайды неге өткені, ә, мына піл деген мына пілдің мәртебесі өте жоғары және ә, не себепті бұндай шешімдер қабылданды өйткені ә, енді мен ескіше ойлаймын ә, пілдің қаншалықты маңызды екен. Бұлай және тура и төрт мен үшін өте түсініксіз шешімдердің бірі не себепті рейтингісі масқара 2650 осылай ә, ел аман жұрт өзінің турасын ә, негізгі орталыққа орналастырады мүмкін оның түсінігі бойынша ұм, рамазанға мат қоюға мүмкіндік бар ма деген сияқты f бірден тура H4 және өзір E8. Әрине, мұна H5 сегі торды бақылауда ұстау көріп. Біл 5 өзір G6, H5, G7, G7 және G6. Менің түсінігім бойынша мұна тура адасық бетеді, адасат және ерте ма қолға түсет деген ойдамын. Жалпы алын Пичет мүмкін ойлаған шығар мұна бала 21 жастағы 2441 жастағы осы алып шығар деген сияқты былай және f 4 өте керемет шешімдердің бірі бұл шешімнің ең басты мақсаты әрине болашақта атты f 5ке қойып содан кейін h 5 мына тураны ұстап алу жедік жедік ат и 4 және h 5 болды ә, мына кім мына тура қақпанға түсті қақпанға түсті және ерте ма кеш ә, рамазан оның түбіне жетеді и 6 ж 7 былай ат f Жүріш, 3 d позиция өте тұрақты. Ә, бұны, ә, тез арада оту мүмкін емес. Мына ат деген өте мықты және мына пил деп болашақта қорғанады деген ойдамын. Бірақ көрейік не болатын. D8 C4, H6 F3, A5. Қысптасасам, деген ә, амалмен, кішене болса да, э, ә, өзір ә, қанатындағы кеңістікті басып алу. G2 B6. I3, C6, D7, A8, G1, G7, I3, I2, B8, Bly, және патша F8, патша I7, D7, B5. Мен енді түсініп ә, тұрм, өткені бұл жерде ә, егер де белгілі бір тәуекелге бармасаң, ә, ә, рине бұндай позицияны ұту мүмкін емес иә және б бес өте түсінікті шешімдердің бірі а б б жеті д төрт жедік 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 және ц жеті д сегіз мынаны бақылауда ұстау керек бұл өте қауіпті сарбаздардың бірі арон исавич немцовичтің сүйікті сөзі бар өтетін сарбаз ол қылмыскер және оны үнемі бақылауда ұстап тұрукерек ц бес б алты д төрт алты д бес әрине кейбір нәрселерді мен түсіндірмеймін ә, егер де былай жейтін болсаңыздар былай жейтін болсаңыздар онда қарсылас деген шах және сіздің мына піліңізді жеп кетеді деген ойдамын с 6 д 5 б 6 б 3 және патша и 7 д 3 патша а, тура д 6 және патша ф 6 сіздер деген барынша барынша мына сарбаздар сақтап қалуға тырысу керексіздер бірақ ә, байқасаңыздар позиция кәдімгідей өзгерді және ә, мына аттың мына пілдің және мына аттың тұрақтылығы ә, жойылды д 5 б 6 жедік д 6 а 4 д 7 патша и 7 піл д 5 жедік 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 өте сауатты шешімдердің бірі ол бәрін түсініп тұр өйткені позиция барынша күрделі осы позицияны күрделі позицияны кішкене қарапайым қылуға тырысу керек шах патша и алты және С4, д бес д үш д төрт б екі д екі б екі бай және и бес д үш f 6 d 4 и бес f 6 және h 4 ақырындап ақырындап мына нелерді сарбаздарды жеу Патша Б2, патша Д4, С2, патша И3, ә, Патшаның белсенділігі өте маңызды. Ә, енді қағидалардың бірі бұлай. F6, D4, F6, I5, D4, D2, I3, және G5, D4, және PLF6. Осымен ойын аяқталды. Қазір мұна сарбазы жейт. Сонген мына жерге келеді де мына өте керемет ойын көрдіңіздер ма қаншама ә, мына жерден бастап мысалы қараңыздар қазір бір минут мына мезеттен бастап мына мезеттен бастап қаншама көп жүрістер ойналды және қарсыластың қорғанысын бұзу үшін бұл жерде b 5 деген шешім қабылданды қазір көрсетейін сіздерге d 4 міні міне b 5 деген шешім қабылданды өйткені тағы бір рет ескертемін елу ә, деген рейтингісі бар ойыншыны ұту үшін сіздер деген белгілі бір тәуекелге бармасаңыздар ол мүмкін емес жедік және ақырында мынандай техникалық қиындықтардың ә, алдарында көрдіңіздер ма ә, мынаны жеуге болмайды аса ә, қарсылас деген шақ бергісі келіп тұр с жетіге деген сияқты әртүрлі амалдарды қарастырады не айтамын ә, мен деген ә, рамазанды шын жүректен құттықтаймын және жақсықта кейсейік. сау сәлемет болыңыздар